саламатсыздарма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 1-дің 170-ші есебін шығарамыз. Бізге есептеңдер делінген, олай болса біз 1-ші есебімізден бастап шығарайық. 1-ші есебімізге қарайтын болсақ, бізде түбірдің астында тұр, енді осы сыртындағы түбірді жоғалтуымыз керек. Сыртындағы тұрған түбірді жоғалту үшін түбірдің астындағы тұрған сан қандай да бір санның квадраты болу керек. Енді осы түбірдің астындағы сан қандай санның квадраты екенін іздеп табамыз. Біз оны қалай табамыз? Мына формуланы пайдаланамыз. Ендеше пайдаланатын формуланы жазайық. А плюс Б оның сыртындағы квадрат. Қандай бір санның квадраты болу керек қой? Сол үшін біз мына формуланы пайдаланып тұрмыз. Квадраты болғаны үшін. Мен бұны жазайын. А-ның квадраты қосылған 2 еселенген А-Б қосылған Б квадрат деп жазылады. Ендеше мына тұрған 6 түбір астындағы 5, біз мына 2АБ дегенге келтіреміз. Соған көбінде қараймыз. Табу үшін. Енді бізде формулада 2 бар, олай болса біз мына 6-ның 2-сін формуланыңды деп түсінеміз, ол үшін 6-ны 2-ге бөлеміз. Сонда бізде мына жерде 3 бар деген сөз. 3 және түбір асты 5 бар деген сөз. Ендеше 3 түбір асты 5. А-ның орнында, не деген сөз? 3 бар деген сөз. Бұның орнында, А-ның орнында бізде 3 бар деген сөз, қосылған бұның орнында түбір асты 5 бар деген сөз. Осыны мен квадраттап көрейін. Бізде мынау шығады ма екен. 3-ті квадраттаймыз 9, қосылған 2 еселенген 3 көбейту түбір асты 5, қосылған түбір асты 5-тің квадраты 5. Тең. 9-ға 5-ті қосамыз, 14 қосылған, 2 менен 3-ті көбейтеміз, 6 түбір асты 5. Бізде мынау шығып тұр, и мынау да шығады деген сөз, тек қана ортасының таңбасы өзгереді. Сол үшін мен қайтемін, енді мына есебімді мына жерге жалғастырып жазамын. 14 қосу 6 түбір асты 5-тің орнына мен жаза аламын, 3 қосу түбір асты 5, оны квадратын, және де сыртындағы түбірді ұмытпаймын. Қосылған. Түбірдің астына тағы да жазамын, 3 минус, түбір астында 5, оны квадраттап, және түбір астына жазуды ұмытпаймын. Тең. Квадратпенен түбір қысқарады, 3 қосылған түбір асты 5 қалады, қосу. Квадратпенен түбір қысқарады, 3 минус түбір асты 5 қалады. Түбір асты 5 пен түбір асты 5 қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады, 3-ке 3-ті қоссам 6, яғни біздің есебіміздің жауабы осылай 6 шығады. Келесі бізде екінші есеп. Алдымен есебіміздің берілуін жазып алайық. 28 азайту 10, түбірдің астында 3, және де тағы да түбір астында қосылған 28 қосылған 10, түбірдің астында 3, тағы да түбір астында. Дәл жаңағы формула бойынша жазамыз. Ол үшін есімізге түсіру үшін формуламызды жазып алайық. А қосылған Б жақшаның сыртын квадраттаймыз. А-ның квадраты қосылған 2 еселенген А-Б қосылған Б-ның квадраты. Көбінде мына жерге қараймыз деп айттым, Онды формуладағы 2-ні біз азайтып болсақ, онды 2-ге бөлеміз, 5 қалады. Олай болса бізде 5 және де түбір асты 3 бар деген сөз. Енді соны тексеріп көрейік. А-ның орнына 5-ті қоямыз. Қосылған бұның орнына түбір астындағы 3-ті қоямыз. Енді оны квадраттаймыз. 5-тің квадраты 25, қосылған 2 еселенген 5 қосылған, көбейтілген түбір астындағы 3, қосылған түбір астындағы 3-тің квадраты 3 болады. 25-ке 3-ті қосамын 28, қосылған 2-ге 5-ті қосамыз 10, түбірдің астында 3. Біздің есебіміз шығып тұр, ендеше осыны қоямыз. Біріншісінде минус, сондықтан біз минуспен қоямыз. 5 минус түбір астында 3-тің квадраты, түбірін ұмытпаймыз. Қосылған, келесі плюспен қоямыз. 5 қосу түбір асты 3, және оны квадраттаймыз түбірдің астында. Квадратпенен түбір қысқарады. 5 минус түбірдің астында 3 қосылған. Квадратпенен түбір қысқарады. 5 плюс түбір астында 3. Түбір астында 3 пен түбір астында 3 плюс минус қысқарады. 5 пен 5-ті қоссам 10. Біздің есебіміздің жауабы 10. Келесі бізде 3-ші есеп. 2. 3 екен,
3 қосылған түбір астында 5 түбір. Қосамыз 3 минус түбір астында 5 түбір. Және де оның 8 дәрежесі ма? Неше дәрежесі? 4 дәрежесі кене. Біз 4 дәрежені 2 дәреже және де оның 2 дәрежесі деп жазуға болады. Олай болса мен алдымен қайтемін 2 дәрежені тауып аламын. Ең соңында шыққан жауабыма қайтадан 2 дәрежені бере салам деген сөз. Ендеше алдымен мен мынаның 2 дәрежесін шығарып алайын. 3 қосылған түбір астында 5 қосылған 3 минус 5 түбір астында 5. Осыны мен қайтем квадраттайым және де оның сыртында тағы да квадраттайым. Сол кезде квадрат пен квадрат көбейтіліп 4 шығып тұр. Енді алдыменен ішіндегі квадратты тауып алайық. 3 қосылған түбір астында 5 түбір қосылған 3 минус түбір астында 5 түбір. Осының алдымен қайтем квадратын тауып аламын. Формула бойынша 3 қосылған 5 түбір астындағы 5-тің квадраты болады қосылған. Екеселенген түбірдің астына жазайық. 3 қосу түбір астында 5. 3 минус түбір астында 5. Қосылған 3 минус түбір астында 5-тің квадраты болады тең. Енді біз қайтеміз квадратпенен түбірді қысқартамыз. Сонда қалады 3 қосылған түбір астында 5 қалады. Қосамыз мына жерде 2, мына жерде 1 лет. Плюс бар, білет, минус бар. Бұл бізде формула болады. 3-тің квадраты 9 минус түбір астындағы 5-тің квадраты 5. Қосылған квадратпенен түбір қысқарады. 3 минус түбір астында 5 қалады. Тең. Ал енді біріктіретіндерді біріктірейік. Түбір астындағы 5 пен түбір астындағы 5 қарама қарсы таңбалы сандар жойылып 0 болады. 3-ке 3-ті қосамыз 6. Қосылған 2. 9-дан 5-ті азайтамын түбір астында 4. Тең 6 қосылған 2, 4-тен түбір шығарамыз 2, 6 қосылған 2-ге 2-ні қосамыз 4, 6-ға 4-ті қоссам 10. 2 дәрежесі 10 шықты, енді 4 дәрежесі дегенде қайтеміз тағы да бұған 2 дәрежені жібереміз. Сонда бұл 10-ның квадраты 100, яғни біздің есебіміздің жауабы 100 болады деген сөз. Келесі 4-ші есепті шығарайық. Екі қосылған түбір астында 3, тағы да түбір астында қосылған 2 минус түбір астында 3 түбір, және де оның 8 дәрежесі дейді. Тең, 2 қосылған түбір астында 3 түбір, қосылған 2 минус түбір астында 3 түбір. Осыны қайтеміз, 2 дәрежесін шығарамыз. Және де оны қайтып шыққан жауабына 4 дәрежені шығара саламыз. Алдымен мен 2 дәрежесін шығарып аламын. 2 қосылған түбір астында 3, түбір астында қосылған 2 минус түбір астында 3, түбір астында оның квадраты. Алдымен осы квадратты шығарып алайық. 2 қосылған түбір астында 3, түбір астында квадраты қосылған 2 еселенген түбірді жазайық. 2 қосу түбір астында 3. 2 азайту түбір астында 3. Қосылған 2 минус түбір астында 3 түбірдің квадраты. Енді біз қайтеміз, мына квадратпен түбір қысқарады. 2 қосу түбір астында 3 шығады. Қосылған 2. Мына жерде 1 лет плюс бар, 1 лет минус бар. Бұл бізде формула. 2-нің квадраты 4, минус түбір астындағы 3-тің квадраты 3. Қосылған квадратпенен түбір қысқарады. 2 минус түбір астында 3 болады. Түбір астында 3 пен түбір астында 3 қысқарады. 2-ке 2-ні қосамыз 4. Қосылған 4-тен 1-ді азайтамыз. Түбір астында 1 қалады, 1-ден 1 шығады. Сонда 4-ке 2-ні қосамыз 6. 2 дәрежесі 6 шықты. Енді 6-ның оның сыртында қайтып 4 дәрежесі бар деген сөз. Вот міне осылай шығарамыз. Есеп өте түсінікті. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Егер де соңғы жауабы керек болса, алтының 4 дәрежесін калькулятормен есептеп тең болады деп арғарай жауабын жазсаңыздар да болады.